Жыл басынан бері екінші дүниежүзілік соғыста хабар ошарсыз кеткен 7 қазақстандықтың сүйегі табылды. Олардың аты жөндері анықталып, елге жеткізілді. Ауқымды жұмыстарға Ресейдің іздеу қозғалысы қолдау көрсеткен. Бұл туралы бейбітшілікті қорғағандарды есте сақтап, шындықты жеткізу атты халықаралық конференция барысында айтылды. Жалпы майдан даласына аттанғандар арасында 270 мыңнан астам отандасымыз жоғалып кеткен. Бүгінде олардың 30 мыңдайының сүйегі табылды. Іздеу шараларына ерікті жастар белсенді үлес қосып келеді, дейді шараға қатысушылар. Қоғамдық мына топтар біздің Қазақстанымызда 8. Бірақ солардың бастарын қосуымыз керек. Ақырғы сарбазымызды, солдатымызды алып келіп, тауып алып, қай жерде оның сүйегі жатыр? Ең басты аманат біздің аталарымыздан қалған. Соны істеуіміз керек.